Енді сол қолдың қойылымына келетін болсақ, домбыраның 4-ші нүктесіне 2 саусағымызды қоямыз. Бас бармақ. 2 саусағымызды қоямыз. Манағы төмен қағысты қолданамыз. Төмен 3 саусаққа жоғары, 5 саусаққа төмен. Бұл жаттығудың аты алақай. Қанекей тағы да қайталаймыз. Алақай. Кейін қарай қайтсақ болады. 5, 3, 2. Енді бір перне сырғып жылжимыз. Міндетті түрде сырғып жылжу керек. Өйткені, егер сіз ашып жылжитын болсаңыздар, дыбыс бөлінеді. Ал біз дыбысты бөлмеу керекпіз. Керісінше байланыстыру керекпіз. Қанекей тағы да қайталаймыз. Алақай. Баспалдақпен кейін қайтамыз. 5, 3, 2. Сырғимыз. 4-ші нүктенің астына 2 саусақ барады. Алақай. 5, 3, 2. Қайтадан сырғимыз. 5-ші нүктеге 2 саусақ. 2 саусақ, 3 саусақ, 5 саусақ, кейін қарай қайтамыз. 5 саусақ, 3 саусақ, 2 саусақ. Міне тура осы ретпен 19-ші пернеге дейін қайталаймыз. Яғни 2, 3, 5, 2, 3, 5, 2, 3, 5, 2, 3, 5. Бұл жаттығудың мақсаты саусақтарды пернеге үйрету. Әр саусақты басқан сайын саусақты бұлай алмаймыз, бұл қате. Сондықтан перненің үстінде тұру керек. Міне. Пернеден алмаймыз саусақты. Дыбыс таза шығу үшін сіз міндетті түрде мына перне байланған жердің үстінен аласыз. Дәл ортасынан, Егер мына жаққа кетіп қалсаңыз, перненің ортасынан алатын боласыз, не әрімес, не бермес. Сәл мына жерді алатын болсаңыз, дыбыс не істейді? Дызылдайды. Сол үшін түбінен алу керек дыбысты. Үйде осы жаттығуларға көбірек дайындалу керек. Сол кезде дыбысыңыз да, пернеге қолдарыңыз да үйренетін болады.